Ya Көзқарақты көрермен әсем әннен кейін бүгінгі таң қонағымызды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Жас талант, болашақ журналист Нұрислам Набидолла. Қош келдің бауырым. Қош көрдік. Жалпы Нұрислам, бірден көрермендерге түсінікті болсын. Жасың қаншада? 13-те. 13-те. Өте керемет. Жалпы сенің жұмысың мен сенің осы уақытқа дейін жасаған жұмыстарыңмен таныспыз. Енді көрермендермен де таныстырайық. Немен айналысасың? Қандай іспен шұғылданасың? Сол турасында айтсаң. Спорттық бағдарламаларды жүргіземін. Осы спортшылардан сұхбат аламын. Керемет. Яғни айтқанда сен мектеп қабырғасында жүріп, үлкен жұлдызды спортшылардан сұхбат алып жүрген болашақ журналистсің. Иә. Жалпы арманың қандай? Арманым журналист болғым келеді. Болашақта әлемге әйгілі, Қазақстанға әйгілі журналист болғым келеді. Тамаша. Бүгін осындай сұхбатқа келіп отырсың. Ең алғашқы сұхбатың ғой, шатаспасам? Иә. Керемет, өзіңнің келінің бетін кім ашса сол ыстық болады дейді. Бүгінгі сенің сұхбат берудегі шымылдығыңды бетінді мен ашып отыр екем, сондықтан да мен де саған ыстық болатын шығармын. Студияға келгеніңе рахмет. Енді сұрақтың барысын жалғастыратын болсақ, кез келген жанның өзінің арманы болады және хоббиі болады ғой. Сенің хоббиің бұл спортшылардан сұхбат алу ма, әлде бұл сенің негізгі кәсібің бе? Хоббиларың қандай жалпы? Хоббиім десем де болады. Басында хоббиім болды, ал қазір негізгі кәсібіме айналып отыр. Осы Нұрбек Қарабала дейтін ағамыз бар, спорттық керемет бір бағдарламаның, промоутерінің басшысы. Сол мені шақырды журналист болуға. Дәл солай мен оны қызық үшін бастап, хобби ретінде бастап, дәл қазір бұл менің болашақ жұмысым деуге де болады. Керемет. Еңбекке етене араласып, мектеп қабырғасында жүріп, осындай шаруа бітіріп отырсың, қуаныштымын. Енді мектеп қабырғасында жүргенде талай қызық болады ғой. Апайларың ұрыспай ма? Не істеу үшін сен сабақ оқымайсың ба деген секілді. Иә, басында қарсы болды ұстаздарымыз. Бірақ кейіннен осы менің сұхбаттарымды көріп, олар өз қарсылығын жойды десем де болады. Саған қызығатын сыныптастарың бар ма? Бар. Кезінде сен менсінбеген қыздар. Жалпы ойы қандай класстастарыңның? Сыныптастарымның ойы жақсы. Осы журналистикаға менің сұхбаттарымды көріп, әрдайым қолдап отырады. Жансая дейтін жетекші ұстазым бар. Қазақ тілі пәнінен береді. Сол кісі мені көптеген жобаларға қатыстырды мектеп кезде. Керемет. Мен қазір басқа мектепке ауысып кеттім, бірақ ол менің бұрынғы сынып жетекшім десем. Әлі күнге дейін араласып тұрасыз. Әлі күнге дейін араласып тұрамыз және менің осылай көпшіліктің алдына шығып сөйлеуіме себепкер болған, бірден бір себепкер болған сол кісі десем артық айтпаспын. Тамаша. Жалпы қана тасқа бітеді, өнер жасқа бітеді дейді ғой қазақ атамыз. Сенің сөйлеу мәнеріңе қарап өте тән тамаша болып отырмын. Кітапқа қалайсың? Кітап оқисың ба? Кітапты қатты көп оқымаймын, бірақ арасында оқып қоятыным бар. Сүйікті кітаптарыңды айтып берші маған. Сөз деген кітап. Ораторлық өнерге дәріптейтін. Яғни айтқанда сол кітапты оқып бітірдің, иә? Иә. Бізге қысқаша баяндап берсең, не туралы айтылады, қандай қызық жерлері бар, біздің көрермендер қызығып, мүмкін сен секілді сол кітапты оқыр. Бұл кітапты ораторлық өнерге дайындайды және одан бөлек сөз сөйлеу кезінде, яғни біз кейде қазақпыз дейміз ғой, аузымыздан шығып қалып жатады ғой. Сөз сөйлеудің өмірде маңызды екенін айтады. Мысалы, Денис Тенге мысал келтірілген сол кітапта. Денис Тенге журналистер сұрақ қойған. Спортты қанша жасыңызға дейін айналысасыз спортпен деп. Және әзірге мен 25 жасыма дейін айналысам деген ойым бар деген. Және тиісінше Денис Тен 25 жасында өмірден өтті. Керемет. Осының бәрін байқадың, иә? Иә. Тамаша. 13 жасында осындай байқампаз, керемет нәтиже көрсетіп жатсың. Енді менің сұрағым, кез келген ата-ана өзінің баласы үшін қуанады ғой, осындай жетістікке жеткеніне. Бірақ ата-ананың қарсында кейбір балалардан сұраса, қарсы пікірді де естіп жатамыз. Неге сабақ оқымайсың? Не пайда саған деген секілді. Бала бол, ойнашыш бар, доп ойна деген секілді айтқан жоқ па? Басында анам қарсы болды. Қарсы болған кезде түсінбеді басында. Не істеп жүр деп? Бұл не деген секілді. Одан кейін ойы түзелді. Қазір ата-анам, отбасым барлығы қолдайды мені. Өте тамаша. Отбасың жайлы айтып берші бізге, қалай? Отбасымызда әкем, әжем, анам және менің қарындасым бар. Қарындасым.
5 кісі болып тұрамыз үйде. Ой, керемет. Қарындасың сенің жолың қуғысы келмей ме? Иә, мен жолымды қуғысы келеді. Екеуің бірге ағайынды тілшілер болып сұхбат жазыңызға. Бірге бір тілші жетеді дегенге. Шіркін. Әңгімені айтып тұрсын. Енді Нұрислам, жалпы кез келген жерде қызықты оқиғалармен бөлісіп жүретін жандар болады ғой. Оның үстіне сен жүрген сала, яғни айтқанда, көгілдір экранның ар жағында адамдар біле бермейтін камера сыртында қызықты оқиғалар болып тұрады. Солардан бір оқиға айтып берсең? Бұл оқиға былай болған. Спортшы бар, елімізге танымал. Сол спортшыдан сұхбат алып жатырғанда қатты бір қызық сәт болды. Мен өзімнің дайындап келген сұрақтарымды ұмытып қалдым. Және сол сұрақтарымды есіме түсіріп, сұрақ қойып жатырған кезде жаңағы мен сұхбат алып жатырған спортшы кішкене былай-былай қарап қалды. Кадр бұзылды дейді ғой. Одан кейін дәл солай жаңағы сұхбатын жалғастырып жатырған кезде адамдар шулап кетті. Солай бір минуттық сұхбатымыз 15 минутта түсірілді десек артық айтпай. Яғни айтқанда бұл жердегі қызық оқиғаның арқасында түсіру процесі ұзаққа созылды. Ең алғашқы сен түсірілім барысы есіңде ме? Кіммен сұхбат алдың, қалай болды жалпы? Әрине есімде. Ең алғаш рет мен Шафхат Рахмоновтың қарындасы Сора Рахмоновадан сұхбат алған болатын. Және сол кезде бір мынандай қызық жағдай болған. Мен сол спортшыға сұрақ қойған болатын. Егер сіз жеңіліс тапсаңыз, не істейсіз деген секілді етіп. Сол кезде ол айтқан болатын, жеңілмеймін деп. Және ол спортшы жеңгеннен кейін барып сұхбат алдым. Сол кезде маған қарап айтқан болатын. Айттым ғой, мен саған жеңілмеймін деген секілді етіп. Міне қызық оқиға, иә? Иә. Бұл сенің ең алғашқы сұхбатың, иә? Иә, ең алғашқы сұхбатым. Нұрислам, басында сенің видеоларыңды кім түсіріп, кім өңдеп жүрді? Ең алғаш рет менің видеоларымды мобилографтар түсіріп жүрді. Дәл қазір арнайы операторлар түсіреді. Өте керемет. Яғни айтқанда төменнен бастап осындай дәрежеге жетіп жатсың да, керемет. Алда енді 5 жылдан кейінгі Нұрисламды қалай елестете аламыз? 5 жылдан кейін жасым 18-де болады. Неткен әдемі жауапты. 5 жылдан кейін өзімді белгілі бір жобаның журналисті ретінде көрем. Және ата-анасын бақытты етіп отырған балақай, жасөспірім бала ретінде көрем. Дәл қазір балақаймын ғой енді. Одан кейін 5 жылдан кейін өзімді жасөспірім бала ретінде көрем, ата-анасын осы өзінің таза адал еңбегімен журналистика арқылы қуантып отырған. Тамаша. Үкілеген үмітіңе тамаша болып отырмын. Сен енді айттың, болашақ журналист боламын, осындай телеарнада жұмыс жасайын дедің. Мен де саған бір мүмкіндік бергім келіп тұр. Сен қазір менің орныма отырып, мен сенің орныңа отырайын, менен кішігірім сұхбат алып көрсең қалай? Сен үшін бұл баспалдақ болады. Әрине. Келсеміз ба? Кел, отыра ал. Менен сұхбат ал. Қалай қоясың сұрақты? Мен бүгін саған қонаққа келіп отырған жанмын. Қош келдіңіз, Фархат мырза. Көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік, Нұрислам мырза. Жалпы сұхбатқа шақырғаныңызға көп-көп рахмет. Көңіл күйіңізбен бөлісе кетсеңіз. Көңіл күйім өте керемет. Осы бағдарламаны жүргізушісімін, қазіргі таңда өзім сұхбат беріп отырмын. Мен ойланбаған жағдай болды шынымен де. Мен білуімше сіз жайдарман ойыншысысыз. Иә, осы болашақ жайдарманшыларға қандай кеңес бересіз? Болашақ жайдарманшыларға кеңес берейін десем, өзім де сол болашақ жайдарманшылардың қатарындамын. Енді асып тасып қырдым жойдым деп айта алмаймын, бірақ та осы салада жүргенімізге мектеп қабырғасынан бері ойнап келе жатырмыз. Болашақ жайдарманшыларға айтар 3 кеңесім. Бірінші, еңбекқор болу керек. Яғни айтқанда, бір істі бастадыңыз, соңына дейін апару керек. Екінші, ешкімнің әзілін ешкімнен ұрламау керек. Үшінші, ұжыммен, командамен бірлесу керек. Яғни айтқанда, ұйымшылдық мықты болу керек. Если осы 3 қағиданы ұстанған жайдарманшы, ол мықты жайдарманшы болады деп ойлаймын. Осы журналистика саласына қалай келдіңіз? Жайдарманның арқасында келдім деп айта аласыз ба? Әрине. Шынымен де, көгілдір экранның алдына әкелуге себеп осы сахнадағы, осы ұстаздарымыздың, сахнада көрерменнің бізге берер шабытының арқасында ашылып, елдің алдында сөйлейтіндей жағдайға жеткізді. Сол үшін де осындай алдыңызда сұхбат беріп отырмын. Осы жайдарман саласында қандай қызықтар болды?
Менин жайдарман саласында эң катты кызык болгон биздер энди жарыстарга Астана каласына, Алматы каласына, Казакстандын түрлү-түрлү калаларына сухбатка барабыз. Сол кезде менин катты эстелик болуп калган командамда Санжар деген жигит бар. Сол Санжар деген жигит бизди чыгарып тастауга келип тур. Сол күнү ал бизден бирге жарышка бармайт. Ягъни айтканда сабагынан кичкене сабагы кыйындау болуп бизден бирге жарышка бармай бизди чыгарып тастауга келип поездың, ягъни айтканда поездың жүрүүнө 20 минут калганда телефонуна сообщение келет. Сол сообщениени көрүп мен барам деп үйүнө барып кийинип бизден кайта келип поездың жүрүүнө 2 минут калганда поездга минип бирге Астана кетип калган кызык окуя болду. Сол ал күнгө дейин эсимде. Бул чыгатын түйүн адам ниет этсе кез келген нерсеге жетүүгө болот. Өзүңүз айтып отурсуз. Адам ниет этсе кез келген нерсеге жетүүгө болот деп. Ал сиздин максатыңыз кандай алдагы? Менин максатым менин атанам, менин аке-шешем, мынау менин балам деп мактанып отурса, одан асқан бақытты жан жоқ. Яғни айтқанда қазіргі таңда Атырау телеарнасында сұхбат жүргізіп, осындай жұмыста қызмет етіп жүрміз ғой. Осы көгілдір экранда менің әкем мен анам өзінің достары мен ағайын туыстары мен теледидарды қосып, әне менің балам деп ұялмай қарайтындай болса, бұдан асқан менен бақытты жан жоқ болар еді. Иә, сұхбатыңызға рахмет. Келесі кездескенше, келесі кездескенше, иә. Шынымен де менің жақсы жүргізіп отыр десем таң қалмаймын. Сенің өте жақсы тілші, жақсы маман шығады Нұрислам. Орнымызға ауысамыз ба? Иә. Отыра ғой. Жалпы Нұрислам, өзіңнің шынайы сезіммен бөлісші. Сұхбат алған қалай екен? Өте керемет екен. Керемет сезімде болдым. Алғаш рет осындай сұхбат алып отырмын. Жеке отырып, керемет сізге үлкен алғыс айтамын. Нұрислам, жалпы өзім айттым ғой, қанат асқа бітеді, өнер жасқа бітеді дейді. Осындай Алланың берген осы 32 тістен шыққан сөз 30 рулы елге тарайды дейді. Аузынан тек қана жақсы сөздер, жақсы жаңалық шыға берсін. Болашақ бұқаралық ақпарат құралдарында еңбегі сіңген жан болуыңа тілекшімін. Мен сенің осындай сұхбат алып, ең алғашқы сұхбатыңды маған беріп, ең алғашқы сұхбатыңды менен алғаныңа бек қуаныштымын. Көп-көп рахметімді білдіремін. Аман жүр, студия төріне келгеніңе рахмет.